Инфляция артпас үшін өңірлерде азық-түлік бағасын тұрақтандыру қорлары толтырылып жатыр. Мысалы, Ақтөбеде 2000 тоннаға жуық картоп пен көкөніс арнайы қоймада сақталатын болды. Бұл өткен жылғыдан 380 тоннаға артық. Көкөністі қаламаңдағы шаруа қожалықтары тапсырса, он май, тоз бен жарма түрлері көрші облыстардан әкелінді. Ал Өскеменде күнделікті тұтынатын азық-түлік бағасын қадағалайтын штаб құрылды. Қала маңындағы мына шаруашылық жинаған өнімінің біраз бөлігін тұрақтандыру қорына тапсырады. Жыл сайын келісім шарт жасап, арзан бағамен береді. Биыл 200 гектарға жуық алқапқа картоп егіп, гектарынан 25 тоннадан өнім жинап жатыр. Яғни биылғы түсім өте жақсы. Жалпы биыл қорды толтыру үшін жергілікті бюджеттен 309 миллион теңге бөлінген. 250 тоннадан астам қант, 100 тоннадан астам өсімдік майы, қант, күріш деген сияқты өнімдер қорымызда бар. Сонымен қатар облыстың жергілікті тауар өндірушілерімен фьючерстік келісім шарттар жасалып, қазіргі уақытта картоп, көкөніс өнімдерін сатып алу жұмыстары басталып жатыр. Ал Өскеменде күнделікті тұтынатын азық-түлік бағасын қадағалайтын штаб құрылды. Депутаттар мен қоғам белсенділері апта сайын дүкендер мен базарларды аралайды. 19 түрлі өнімнің бағасы басты назарда ұсталады. Белгілі болғандай, арнай тізімге енген көкөніс пен сүт өнімдері шектік мөлшерден 10-15%-ға қымбат сатылған. Штаб мүшелері мұндай деректерді анықтап, тиісті шара қолданылуын қадағалайды. Бұл топ кез келген сауда орнына алдын ала ескертпей барады. Средние цены по городу Усть-Каменогорска. Ірі азық-түлік дүкендерін аяқ асты барып тексеруді жөн деп таптық. Өйткені біз оларға алдын ала барамыз деп ескертіп отырсақ, бұл жұмысымыздан ешқандай нәтиже болмас еді. Әрине, көп сауда орындарының басшылығы бұған наразылық білдіріп жатыр. Алайда ең әділетті мониторинг осылай болады ғой. Біз дүкендегі барлық тауардың бағасын қарамаймыз, тек үкімет бекіткен ең басты азық-түлік тауарлары тізіміндегі өнімдердің бағасын ғана назарға аламыз. Қорға қажетті азық-түлікті жинап, бағаны тұрақты ұстауда өңірлік кооперацияның үлесі мол. Мысалы, Ақтөбенің нарығына Қызылорда, Қостанай, оңтүстік және Батыс Қазақстан облыстары өнімдерін жөнелтеді. Өз кезегінде Ақтөбе кәсіпорындары көршілерді қажетті өніммен қамтамасыз етеді. Қордағы азық-түлік пен көкөніс 90 айынан бастап бірнеше коммуналдық базар мен әлеуметтік дүкендерге шығарылады. Баға базардағыдан 12-20%-ға төмен болады. Ақсәуле Байменшина, Эльмира Ахметова, Айбек Дәуітов, хабар 24.